былтырдан бері облыстық қазақ тілі қоғамының да бойына қан жүгіріп жұмыстарды атқарып жатыр. Әне бұл кезде әлі мәселелер көп. Әсіресе біздің облыста да мәселелер көп. Нақты насихат жұмыстары жүргізілу керек. Біз енді қалай нәтижесін білеміз деп отырмыз. Бұның ең бірінші, мысалға, мәселелердің бірі, біз мынау облысымызда барлық балалар, қазақтың балалары, қазақ мектебінде оқысын дегеніміз. Биылғы мәлімет бойынша 14 мыңның үстінде солтүстік Қазақстан облысында қазақ балалары орыс сыныптарында отыр. Яғни бірінші кезекте осы қазақ балаларын қазақ сыныптарына қайтару. Одан кейінгі тағы бір мәселе, үлкен мәселелердің бірі, бұл орыс тілді ауылдарда қазақ сыныптарының жоқтығы. Мысалға, жанымызда тұрған Қызылжар ауданының 36 ауылында қазақ сыныптары жоқ. Осында алдағы уақытта шешілсе дегеніміз, тағы бір қуантарлық жайт, мысалға 240-тан астам бүгінгі күні өзге ұлт өкілінің балалары қазақ сыныптарында отыр. Осы бағытта жұмыстар атқарылу керек. Тағы бір үлкен мәселелердің бірі бұл аномастика бағыты. Аномастика бағыты бойынша мынау енді көшелердің атауын, елді мекендердің атауын түсіндіру бойынша, насихаттау бойынша жұмыстар жүргізуіміз керек. Біз былтырғы жасаған жұмыстарымыздың нәтижесі бұл мынау қазақ балаларының аты жөнін қазақша жаздырту мәселесі болған. Осы да біраз оң шешімін тапты. Мысалға, биылғы статистика бойынша солтүстік Қазақстан облысында мынау қазақ балаларының аты жөнін жазу республика бойынша біз екінші орында тұр екенбіз, Маңғыстау облысынан кейін. Бұл да біз былтыр 120 мектепте балалармен кездесу өткізіп, осы түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Яғни енді әлі де мәселелер көп. Енді мынау балаларға арналған мынау мультфильмдер, киноларды қазақша дубляждау бойынша, бұл енді біздің қолымыздан келмесе де осындай жұмыстарды жүргізілу керек. Бұл енді республика көлемінде. Сосын мынау әлеуметтік желілерде қазақша контенттерді көбейту. Өздеріңіз білесіздер, бүгінгі күні жастар мынау TikTok немесе Instagram-да немесе анау Facebook-та, Instagram-да Reels-тар көреді, YouTube-та Reels-тар көреді. Бұл Reels-тардың ұзақтығы 1-1.5-2 минутқа дейін барады. Осындай біздің қысқа мынау ұлағатты сөздерді, мысалға ақын жазушылардың сөздерін, болмаса анау кинолардан үзінділерді беруіміз керек. Мысалға бізде қазір ең көп жастардың арасында танымал болған Міржақып Дулатовтың Оян қазағы. Сол Оян қазағын мысалға осыдан жарты жыл бұрын сериал ретінде шықты ғой, бірақ та оны жасыратын жоқ, жастар аз көрді телевидениядан. А кино ретінде қысқартып бергенде кинотеатрларға өздеріңіз білесіздер, билет болмай халықтың сұранысы көп туып, қайтадан бір жұмаға созды. Біздің де Мағжан туралы кино түсірген болатын, Мен жастарға сенген. Осы киноның сериалды да кино секілді қысқа қылып беретін, соның ішіндегі нақты мынау ғибратты сөздерді, тәрбиелік мағынасы бар сөздерді қысқаша видео рилстарға беру керек. Жаңағы Инстаграмға, ТикТокқа беріп осындай дүниелерді жасау керек алдағы уақытта. Жастар арасында деп айтуға болады. Сосын мынау қазақ тілі клубтарын жандандыру керек. Бұл әрбір ауданда, әрбір мектепте осындай клубтар болса деген. Бұл яғни бұл жерде сабақ беру емес, нақты орта қалыптастыру, тілдік орта қалыптастыру, сөйлеу, коммуникация құру, ауызекі сөйлеу дағдыларын дамыту бойынша осы жұмыстар жүргізілсе дейміз. Бұл негізі енді біраз атқаратын жұмыстар бар. Бұл енді зиялы қауымның, мынау үлкен ағаларымыздың да мынау жастармен кездесу ұйымдастырып, осы жерде мынау елге, ұлтқа қызмет атқару бойынша мындай тәрбиелік мағыналы кездесулерді ұйымдастырамыз деген жоспарымызда бар. Республика бойынша да мысалға қазақ тілінің жұмысы біршама тұралап қалған болатын. Енді мынау
жаңа жас буын өкілдер келді. Мысалға Рауан Кенжехан да өзіміз қатарлы шамалас. Ол кісі енді мынау ақпараттық технологиялық жағынан үлкен қолдау білдіреді деп ойлаймыз. Себебі ол кісінің бастамасымен мысалға Википедия, Білім Медиа Груп деген жақсы бір үлкен сондай алпауыт компаниялармен жұмыс жасап сондай бағдарламалар шығарған. Мысалға бүгінгі күні Google-ды, Windows-ты қазақшалады. Яғни енді бүгінгі сол қазақшалаған дүниелерді біз іс жүзінде қолданысқа енгізуіміз керек. Осы бағытта да біраз жұмыстар атқарамыз. Негізі енді тынбай халықтың арасында үгіт-насихат жұмыстарын көп жүргізуіміз керек. Яғни жаңағы тәрбиелік мағынасы бар подкасттарды түсірсек деген ойдамыз. Сосын жасыратын жоқ. Бүгінгі күні мысалға барлық аудандарда қазақ тілі қоғамдары құрылды. Бірақ та сол қазақ тілі қоғамдарын аудан әкімдері сол қоғамның мүмкіндігін пайдалана алмай отыр. Неге? Кейбір мәселелер бар. Мысалға ауданда, немесе біздің Петропавл қаласында тіл бойынша бірақ маман бар. Ауыл бір маман ешқандай жұмысқа үлгермейді, не жұмысын жасап үлгермейді, не халықпен кездесулерді үлгермейді. Сол себептен қазақ тілі қоғамының әлеуетін қолданып, сол жердегі қазақ тілінің қоғамның төңірегінде топтасқан адамдардың әлеуетін қолданып, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, әртүрлі байқаулар өткізіп, осыған бір әкімдер назар аударса деген. Яғни бүгінгі күні мынау президент енді қазақ тілі қоғамын қабылдағаннан кейін біздің де мынау жергілікті басқарма, жергілікті әкімдік осыны назарға алып, қазақ тілі қоғамына да осындай бір қолдау білдірсе дегенбіз. Яғни жасыратын жоқ, бүгінгі күні мынау аудандағы қазақ тілі қоғамдарының аты бар да заты жоқ. Не өздерінің кеңселері жоқ, жиналатын орындары жоқ, не бір орындығы, не стөлі жоқ. Ол жерде қандай жұмыс атқарылуы мүмкін? Яғни біздің жергілікті әкімдік осыған баса мән беріп, қазақ тілі қоғамына жағдай жасаса, бұл да бір ұлтқа, елге деген қызмет деп айтар едім.